Облыста атауы жоқ шағын аудандардың, көшелердің, елді мекендер мен әлеуметтік нысандардың саны жетерлік. Атап айтар болсақ, аймақта 5 атауы жоқ көше, атауы жоқ 2 шағын аудан, 11 тұрғын үй алабы мен қайталанатын 5 көше атауы бар. Осыған орай бүгін қаладағы жоғары оқу орындарының бірінде идеологиялық тұрғыда ескірген қайталанатын атауларды өзгерту мен нысандарға жаңа атау беру жұмыстары бойынша облыстық аномастика комиссиясының отырысы өтті. Жиында белгілі болғандай, жаңа атаулар тарихи тұлғалардың есімдеріне Ұлы Отан соғысы батырларының есімдеріне берілмек. Аномастика мемлекетімізді нығайтуға зор үлес қосатын басымдықтардың бірі. Мемлекеттің ұлттық сипатын танытатын аномастика саяси қоғамдық қана емес, сонымен қатар ғылыми практикалық мәдени тарихи маңызға ие. Біз осы тұрғыда Ақтөбе облысының тілдерді дамыту басқармасы өзіміздің жылдық жоспарымызға сәйкес бүгінгі таңда аномастика ұлттық танымға бет бұрысатты өңіраралық семинар өткізгелі отырмыз. Бұл семинардың мақсаты жалпы өңірде аномастика саласында қордаланып қалған мәселелерді ортаға салу, тәжірибе алмасу, пікір алмасу мақсатында өткізгелі отырмыз. Республика бойынша нысандарға 555 атау беру ұсыныстары жоспарланған. Оның ішінде облысқа 54 жаңа атау беру тиесілі. Ұсыныстар Ақтөбе қаласы мен аудан әкімдігі тарапынан келіп түскен. Облыс бойынша нақтыланған шешімдер республикалық аномастика комиссиясының отырысында тағы бір рет пысықталады. Қазақстан Республикасы үкіметі жанынан құрылған аномастика комиссиясының қорытындысы бойынша шағын аудандардың біріне Алтын Орда атауын беру, 19 тұрғын үй алабына Сұлутөр, Арман, Байқадам, Парасат, Сарайшық атауларын беру қарастырылған. Сондай-ақ 38 көшені қайта атау бойынша ұсыныстар оң шешім алды. Аида Кадыржанқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.